келер жылы Алматыда пайда болатын өнеркәсіптік ипотека қарыз 70 миллион теңгеден аспаса жылдық 2% мөлшерлемемен беріледі. Бұл шағын өнеркәсіп парк иесі үшін. Ипотека сомасы 70 миллион теңгеден асса, жылдық мөлшерлеме 6% болады. Ипотекалық бағдарлама 3 еншілес компания арқылы беріледі. Жалпы кредит 500 миллион теңгеге дейін 7 жылға беріледі. Алматыда 2030 жылға қарай 100 жаңа шағын өнеркәсіп паркін ашу жоспарланып отыр. Бұл алаңдарда 1000-нан аса кәсіпорын жұмыс істей алады. Жеке инвестиция 300 миллиард теңгеден асады. Сонымен бірге жоба 20 мың адамды жұмыспен қамтуы мүмкін.